Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Пришахтинский елді мекенінің бір аптадан бері жарықсыз отырған үш үйдің жұрты бүгін шу шығарды. Жалпыға ортақ бір есептегіш құрылғы орнатпайынша олар енді жарықсыз отыра бермек. Айлардың султаны ораза болса, оның ішінде 83 жылдан астам игілікке тең ең қасиетті күн қадыр түні. Осынау қадыр түнде облыстық мешітке 5000-ға тарта халық жиналды. Қарағандылық мемлекеттік қызметкерлер қазақ тілін білмейді. Арнайы тестілеу нәтижесі әртүрлі санаттағы қызметкерлердің мемлекеттік тілді игеру деңгейінің өте төменгі көрсеткішін анықтаған. Пришахтинск елді мекенінің бір аптадан бері жарықсыз отырған үш үйдің жұрты бүгін айғайға басты. Өйткені жергілікті билік те, Қарағанды жарық мекемесі де бұқараның бұл шағымына бейқамдықтан тұп келеді екен. Жалпыға ортақ бір есептегіш құрылғы орнатсын деген мамандар оны тұрғындар сатып алмайынша жарықсыз отыра береді дейді. Қадыр түнін қараңғы түнекте өткізген бұл тұрғындар алладан ең әуелі жарықты сұрапты. Бір апта бұрын өшкен шырақтарын қосуға жауапты мекемелер асықпайды деп өкпелі. Бір емес үш бірдей тұрғын үйдің жұрты үйдегі тұрмыстық техниканың барынан жоғы, азық түлік бүлініп жатыр дейді. Не помыться, не посереться, уже вообще разговоры нет. Не жуын алмаймыз, не тамақ істей алмаймыз. Бұл не? Қас қарайғанша далада жүреміз. Тамақты дүкеннен күндегісін күнде сатып алып отырмыз. Сварила, она может включить только электрическую плитку. Газ она включить не может, и она целый день голодная. Я пришла 8 часов с вечера с работы, и она сидит голодная. Бұл үйлердің басым бөлігі зейнеткерлер. Қаланы жарықпен қарғы етіп отырған мекемеге сан бардық. Бірақ олар жалпыға ортақ бір есептегіш құрылғы орнатпайынша жарықты қоспайтындарын айтыпты. Ал тиын-тебен санап әрең күн көріп отырған халық оған наразы, себебі онсыз да жылыту құбыры жоқ үйлеріне қосымша пеш жағып жылытады. Біреу үшін артық төлеуге үзілді-кесілді қарсымыз дейді. Егер менде қыста 30 000 теңге шықса, мен ұрлаймын ба мысалы? Басқа үшін неге мен қиналым керек? Біреуі артық, біреуі кем төлейді. Жалпыға ортақ деген болмау керек. Дүйім елдің дегбірін алған шаруаны Қарағанды жарық мекемесі күнде күн ілгеріге қалдыруы себебін тұрғындардан көріп отыр. Айтуларынша тоқ ұрланған соң ортақ есептегіш құрылғы орнатуға мәжбір болдық дейді. Ал енді әр тұрғын үй 30 000-ға сатып алып, сол арқылы төлеу тиіс екен. Біз Пришахтинск елді мекеніндегі 8 үйдің жарығын өшірдік. Өйткені шамадан тыс қолданып, тұрғындар тоқты ұрлайды. Әкімдікпен кездесуде болған күнде де олар жалпы есептегіш құрылғыға қарсы болды. Бірақ одан басқаға біз шарасызбыз. Мамандардың жауабы жұртты жұбата алмады. Керісінше есептегіш құрылғыны орнатпаймыз деген халық талабымызды тыңдату үшін енді табандап тұрамыз дейді. Бірақ бұл сәлемін теледидардан өздері көре алмайды. Өйткені ашынған бұқараға әлі де жарық өткізілмеген. Күлнәзе Мирханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Айлардың султаны ораза болса, оның ішінде 83 жылдан астам игілікке тең ең қасиетті күн қадыр түні болып саналады. Осынау қадыр түнде облыстық мешітке 5000-ға тарта халық жиналды. Өңірдегі барлық алла үйі бұл кезде лық толды. Осынау кеште бір жылдық тағдыр жазылады деген ұғым бойынша мұсылман қауым намаз оқып, игі тілектер тіледі. Имамдар көпшілікке уағыз насихат айтты. Мешітке жиналған қауым қадыр түніне дайындықты ауызашардан бастап кетті. Биылғы жылы да күннің ыстығы мен ұзақтығына қарамастан парыздарын орындаған жандар көбеймесе азаймаған. Төзімділік пен сабырлылықты қалыптастыратын оразаның ерекшелігін сезінген жандар қадыр түнінің құрметіне орай облыс әкімі берген астан дәм татты. Жақсылыққа жайылған дастарханға аймағымыздағы өзге діндердің басшылары да қатысып жылы лебіздерін білдірді. Соңында ақсақалдар мен имамдар ізгі тілек тілеп бата берді. Құрметті жамағат, қасиетті Рамазан айында, қасиетті мұбарак осы қадыр кешінде осындай бір дастарханның басында қауышып отырғанымызға Алла тағала келген қадамдарға сауаптан қылсын. Алла тағала қасиетті Рамазан баршамызға берекелі болсын. Оразасын ашқан жұрт одан кейін намаз оқуға беттеді. Онда да ине шаншар жер жоқ. Жасы мен жасамысы иін тіресе тұрып сәждеге жығылды. Сапқа тұрғандардың қатарын көбінесе жастар толтырып тұр. Рамазан мейірім мен кешірім айы, ал қадыр түнінде барлық періште жерге түсіп халықтың дұға тілектерін Алла тағаланың құзырына жеткізеді деген сенім бар.
Бір жылда болатын бар ізгі істердің орындалуына үмітпенген жамағат, отбасының амандығы мен еліміз бен жеріміз өркендесе деген ниетпен таңғы намазың уақытына дейін үздіксіз тілеп шықты. Ата бабамыздың қасық қаны тамған жер болады, бірақ солар осы бір мұнайдың, шикізаттың бір тамшысын татты ма сол ата бабамыз әлбетте татпаған. Осы ұрпағын көрсін, елім көрсін, жерім көрсін деген оларда не болды? Жүректерінде уайым, жүректерінде тілегі болды. Алла субхана тағала біздің осы тәуелсіздігімізді баянды етсін. Тәуелсіздігіміз мәңгі болсын. Ертең иншалла қазақтың әрбір баласы, мен қазақпын, мұсылманмын деп басын тік ұстап жүретін бейбіт заман болсын деп. Шара аясында ораза айына арналған жастардың шығармаларының қорытындысы жарияланып, сыйлықтар тапсырылды. Мешіт қызметкерлері мұсылман дінінің ерекшелігін насихаттап, халықты ізгілікке бағыттады. Елімізде бірлік пен ынтымақтың жалғасуына үндеді. Ізгілікке толы мезгілдің әр сәтін тиімді пайдалану қажеттігі де айтылды. Таңға жақындағанда жиналған қауым таң намазын оқып тарасты. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық мемлекеттік қызметкерлер қазақ тілін білмейді. Арнайы тестілеу нәтижесі әртүрлі санатта қызметкерлердің мемлекеттік тілді игеру деңгейінің өте төменгі көрсеткішін анықтаған. Облыс бойынша жүргізілген сертификаттық тестілеу қорытындысының көрсеткіші бар болғаны 0.2% ғана құраған. Облыс бойынша әртүрлі санаттағы 4197 мемлекеттік қызметкерлер ұлттық тестілеу орталығымен бірлесе ұйымдастырылған диагностикалық сынаққа қатысқан. Алайда сынақ қорытындысы бойынша сүрінгендердің қатары алдыңғы орынға шығып, жоғары көрсеткішті иеленген. Ал диагностикалық тестілеу мен тест тапсырғандардың және сертификат алғандардың үлесі бар болғаны 0.5% құрап отыр. Жалпы облыс бойынша кейінгі екі жыл мен ағымдағы жылдың бірінші жартыжылдығында барлығы 4612 адам қазақ тілін оқыған. Ағымдағы жылдың соңына дейін 1200 адам әлі де оқытылмақ. Оқытылғандардың 4035-іне курсты аяқтағаны жөнінде сертификат берілсе 87.5%. 302 адам анықтама алған. Мемлекеттік қызметкерлерді қазақ және ағылшын тілдерін оқыту бағытында 6 оқыту орталығы мен 8 оқыту курстары жұмыс жасайды. Бұл жұмыстарды ұйымдастыру үшін облыстық және жергілікті бюджеттер ақша бөлген, яғни бір адамға 39 мың теңге қаржы қарастырылған. Алайда курстарды аяқтамағандар да бар, дейді басқарма жетекшісі. Аудан және қалалардағы оқыту курстарында оқыған 100 адамға сертификат та анықтама да берілмеген. Яғни олар курсты аяқтамаған немесе емтиханға қатыспаған. Анықтамаған алып шығу немесе жалпы ешқандай құжат алмаудың бірнеше себептері бар. Бірінші, басшылардың жұмыстың көлемі үлкен деп мамандарын сабаққа босатпауы. Екіншісі, мемлекеттік тілге жеткілікті түрде мән берілмеуі. Үшінші, емтиханды талапқа сай тапсыра алмауы. Тест тапсырғандардың 63%-дан астамы қазақ тілін тек базалық деңгейде ғана білсе, 36.4% орта деңгейден де аса алмаған. Орталықтарда басқа ұлттың өкілдері де тіл үйреніп жатыр, бірақ нәтиже жоқ. А1, А2 деңгейінде оқса да қызмет орындарында мемлекеттік тілде құжат жүргізбейді, дейді мамандар. Наши коллеги, госслужащие. Біздің әріптестеріміз қызметкерлер тест тапсырулар керек міндетті түрде. Бұл ауыз екі тұрмыстық тіл ғана емес, бұл қолданыстан міндетті түрде қажет ететін ресми тіл. Осылайша шенеуніктер тіл жағынан ақсап тұр. Отырыста кемшіліктер мен сын пікірлер айтылды, ұсыныстар да түсті. Енді алдағы уақытта тағы сынақтан сүрінбеулерін аймақ басшысы шегелеп тұрып айтты. Сондай-ақ отырыста талқыланған тағы бір мәселе ұлы жеңістің 70 жылдығына, Қазақстан халқы ассамблеясы мен конституцияның 20 жылдығына, сонымен қатар Қазақ хандығының 550 жылдығына арналды. Кеншілер астанасында атаулы мерейтойларға дайындық жұмыстары басталып та кеткен. Тамыз айында қарағандылықтар мерекелік шараға байланысты Астана мен Тараз қалаларында өнер көрсетпек. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарын жалғастырамыз. Қарағанды облысында мемлекеттік құрылымдардың қызметіне жаңа басшылық тағайындалды. Атап айтқанда мемлекеттік мүлік және жекешелендіру департаменті мен энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасында кадрлық өзгерістер орын алды.
Мемлекеттік мүлік және жекешелендіру департаментінің басшылығына 34 жастағы Марс Галиев тағайындалды. Өзінің алғашқы еңбек жолын 1998 жылы Алматы қаласындағы Фемида қоғамдық бірлестігінде заңгер болып бастаған. Қоршаған ортаны қорғау министрлігінде, төтенше жағдайлар департаментінде, мәдениет және ақпарат министрлігінде де түрлі жетекшілік қызметтер атқарған. Жаңа қызметке тағайындалғанға дейін Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігі заң қызметі департаменті директорының орынбасары болып жұмыс істеген. Приказом министра финансов Республики Казахстан Галиев Марс Темирович. Энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасында да жаңа қадырлық өзгерістер орын алды. Бұл жолы басқарма жетекшілігіне конкурстық іріктеу негізінде Қайрат Бегімов тағайындалды. Ол 1968 жылы дүниеге келген. Екі жоғарғы білімі бар. Қарағанды политехникалық институты мен Алматы экономика және статистика академиясын бітірген. Мамандығы бойынша өнеркәсіптік көлік инженері экономист. Көптеген жылдар бойы мемлекеттік басқару орындарда жұмыс істеген. 2014 жылдан бері жаңа қызметке тағайындалғанға дейін Қарағанды облысы құрылыс басқармасы жетекшісінің орынбасары болып қызмет атқарған. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұлттық қауіпсіздік комитетіне 23 жыл. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков құзырлы орган өкілдерін айтулы мерекемен құттықтап, озат қызметкерлерге мақтау қағаздарын табыстады. Қазақстанның бостандық байрағының асқақтай желбірегені әлемге танылып, талайларды таңдай қақтырып отырған рас. Өзгенің көзіне тез ілігіп, бақшамызға көз тігетіндер қызғанышпен қарайтыны жасырын емес. Оны дер уағында анықтап, қауіптің алдын алып отыруда оңай шаруа емес. Сондықтан республиканың қай аймағында болмасын, ұлттық қауіпсіздік комитетінің еңбегі ерен. Ел қауіпсіздігін қорғауда батыл қаһарман болуға шақырған елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен бұл департамент 1992 жылы құрылған болатын. Сол жылдардан бері бүкіл нормативтік құқықтық құжаттарын жаңа заман талабына сай дайындау секілді ұланғайыр жұмыстарды атқарып келеді. Ағарпақтың отаншылдық қасиеттері кейінгі толқындарға мектеп екені ақиқат. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков барлық қызметкерлерді айтулы мерекелермен құттықтап, патриот болуға шақырды. Қазақстан Республикасына қызмет етемін. Көктем мезгіліндегі тілсіз жаудан зардап шеккендерге 4 миллион 500 мың көлемінде гуманитарлық көмек көрсетілген. Аталмыш сома түрлі жағдайларына байланысты 225 отбасыға берілген. Бұл жөнде Қызылай қоғамдық қорының президенті облыстық әкімдікте өткен жиында мәлімдеді. Брифингке облыстық әкімшілік қызметкерлері, ішкі істер департаменті мамандарымен қатар Қазақстанның Қызылай қоғамының өкілдері қатысты. Шара барысында су тасқында зардап шеккен тұрғындарға көрсетілген гуманитарлық көмек бойынша бір қатар мәселелерге жауап берілді. Тасқыннан үйгесіз қалған тұрғындарға көрсетілген көмек туралы нақты ақпарат берілді. Бұл тасқын бір қатар қиын жағдайлар туғызды. Соның кесірінен облысымыздың біраз жерінде тұрғын үйлер, жолдар қирап, малдар қырылды. Электр желілері істен шықты. Осы жағдайларды қалпына келтіруде Қызылай қоғам үлкен септігін тигізді. Елімізде орын алған түрлі көлемді апаттардың алдын алуға және сол апаттардан зардап шеккендерге барынша көмекке кеп жүрген Қызылай қоғамы бүгінде табиғи апаттардан сақтануға арналған елімізде тұңғыш рет қолданылып отырған жүйенің оң нәтижесін беріп жатқанын атап өтті. Біз зардап шеккен тұрғындарға көмек көрсетудің жаңа әдісін нарықтық айтқанда ваучерлік жүйесін мақұлдадық. Гуманитарлық көмек берудің мұндай құрылымы әзірге Қазақстан бойынша алғаш рет қолданылып отыр. Біздің ұйым алғаш рет осы әдісті қолданысқа енгізді. Сондай-ақ жиын барысында гуманитарлық көмек беруде атсалысқан бірқатар азаматтар ұйым басшылығының атынан мақтау қағаздары мен бағалы заттармен марапатталды. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаппазов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық перинаталдық орталығында халықаралық тренинг ұйымдастырылды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мамандарының қатысуымен өтіп жатқан шара Қарағанды облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығымен өткізіліп отыр. Бала денсаулығы ел болашағының кепілі. Сол себепті аталмыш шараның басты мақсаты жүктілік уақытындағы әйелдер, жаңа туған нәрестелердің ана мен бала арасындағы өлім жітім санын азайту үшін көмек қолын созу. Тәжірибе жинауға қаламыздағы бірқатар ауруханалардың акушер-гинекологтары, неонатологтары, бала дәрігерлері келді. Олармен қоса аймақтардан келген мамандар да тыс қалған жоқ.
Еще раз хочу повторить, что бүгінгі семинардың тақырып аясы өте ауқымды, өте маңызды. Медицина мамандарына тиімді перинаталдық көмек көрсету үшін арнайы мамандардың ұсыныстарын назарға алып, заманауи құрылғыларды қолдану, оны тәжірибеге енгізу біздің қолға алған басты мақсатымыз болып отыр. Денсаулық сақтау ұйымының заманауи технологиялар мен медицина мамандарын машықтандыру үшін шараға бірқатар елдерден арнайы мамандар шақырылған. Атап айтқанда, Молдова мен Қырғызстан елдерінен келген дәрігерлер аймақ мамандарына өз тәжірибесімен бөліседі. Бізді ана мен балаға арналған күтім бойынша тренинг өткізуге арнайы шақырған болатын. Бүгінгі таңда біз түрлі саладағы дәрігерлермен кеңесіп, амбулаторлық күтімдегі өзгерістер барысы туралы пікірлестік. Әлемдегі қолданысқа енгізілген заманауи құрылғылар туралы осындағы мамандармен барынша жинаған тәжірибемен бөлісетін боламыз. Тренинг барысында шамамен 125-ке тарта медицина мамандары оқытылатын болады. Шара 6 тамызға дейін жалғасын табады. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарған телеарнасы. Жақындық эпидемия Қазақстанда да таралуда. Бұл вирус үлкенге де кішіге де бірдей. Заманауи смартфондардан өзін-өзі фотоға түсіру бүгінде әдетке айналған. Селфи мағынасының түбірі селф ағылшының өзін-өзі деген сөзінен шыққан. Әлемде өзін-өзі селфи жасаймын деп аурухана төсегіне танылғандар да бар. 2014 жылы Польшада отағасы мен әйелі қыздың бастан селфи жасап жүргенде жас балалардың көзінше екеуі де бірдей жарға құлап кеткен. Ресейлік бір қыз биіктен ерекше суретке түсу үшін тағы да жазым бола жаздады. Америкада сондай бойжеткен басына пистолет тақап тұрып фотоға түсем деп ажал құшқан. Осындай әдетпен 10 жасар ер бала 10 қабат деген құлап кетсе, жас жігіт мотоциклде келе жатып соңғы рет селфи жасады. Селфи бір жағынан қызықты болғанмен 21-ші ғасырдың дерті де болып тұр. Әлеуметтік желіде мыңдаған жастар күніне фото видеоға түскен түсірілімдерін жариялайды. Американдық психиатрлар қауымдастығының пікірінше бұл жағдай психикалық кеселге де ұрындыруы мүмкін. Осы әдет Қазақстанда да белең алуда. Бақытымызға орай әзірге елімізде келеңсіз жағдай орын алған жоқ. Дегенмен қауіпсіздікті ұмытуға болмайды. Аталмыш сала жайында психологтар таратып айтып берді. Недостаток общения это когда жай қарым қатынаста ешқандай ерекшелік жоқ. Ал виртуалды қарым қатынаста тамаша фотоға түсіп, фотошоп жасап, видеосында көрсетуге болады. Адам біртіндеп күнделікті қасындағы адамдардан алыстап, виртуалды байланысқа тәуелді болғанын білмей қалады. Селфиге арналған штатив бұрынырақта пайда болған. Ол фото 1995 жылы жапондық пайдасыз бейнелер деген кітапта жарияланған. 20 жылдан соң мұндай штатив миллиондаған жандардың қажетті қолданысына айналарын ол кезде ешкім де ойламаған еді. Жаңабек Нар, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі күннің өзекті мәселелері осында. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.